шенеунік кінәлі әдеп жөніндегі кеңестің кезекті отырсында қорытындылар жасалып алдағы жоспарлар талқыланды сондай ақ екі тәртіптік іс қаралды толығырақ қалдығы біне материалда. 2021 жылы департамент мемлекетті қызметкерлер арасында екі рет жасырын сауалнама жүргізді егер 2021 жылдың басында Бұқыржауданның 9 тоғыз респонденті ұжымда моральдық психологиялық қысымның болғанын көрсеткен болса жыл соңында респонденттердің он бұл туралы айтқан кеңестің кезекті отырысында күн тәртібіне сәйкес жергілікті атқарушы органдар басшыларының 2021 мың жылға жеке жұмыс жоспарларының орындалуын талдау нәтижелері және екі жылға арналған жаңа жоспарлар мемлекеттік органдардың тәртіптік комиссиялары қызметінің нәтижелері айтылды по рекомендации совета отменены 4 незаконных акта о привлечении к дисциплинарной ответственности тем самым обеспечено восстановление нарушенных прав четырех служащих нұра ауданы әкімінің орынбасарына сол ауданның мәслихат аппаратының басшысына қатысты қозғалған тәртіптік іс қаралды кентте ішкі саясат бөлімі 70 жыл бойы мемлекет меншігінде болған аудандық нұра газетін аукцион арқылы сатты электрондық сауда саттықтың жеңімпазы кент тұрғыны нұра аудандық мәслихаты аппараты басшысының жұбайы болған бұл туралы білгеннен кейін бүкіл ұжым бірден жұмыстан шығып ескі нұраның бұрынғы редакторы тазагүл пішенбаева ашқан жаңа нұра таңы газетіне орналасқан ол әдеп жөніндегі кеңеске әкімнің орынбасары мен мәслихат аппаратының басшысы оған бұрынғы жұмыс орнында қызмет етуге мәжбүрлеуге тырысқанын қауіп ретінде қабылдап дәлел ретінде бір сағаттық аудиожазбаны ұсынған істі қарау нәтижелері бойынша тәртіптік жаза қолдану ұсынылды ал көктің көлі ауылдық округінің әкімі қуаныш қоршабековке қатысты тәртіптік іс әдеп жөніндегі кеңестің шешімімен мүлдем тоқтатылды өткен жылдың тамыз айында тұрғындардың бірі мердігерлердің жұмысына кедергі келтірген әкім жағдайға араласқан кезде олар оны арандатып қорлап сонымен бірге камераға түсірген және артынша полицияға арыз жазған кеңес қатысушылары жанжалдың егжей тегжейін қарастырып шенеуніктің жағдайдың құрбаны болғанын мойындады не наказывать большинством голосов принято решение арман қазбекұлы наталья заяц бесінші арна